Бауырлас, түркі халқы да көктемнің шуақты әз Наурыз мерекесін тойлап жатыр. Стамбулда биыл мейрам жылдағы дәстүр бойынша топкапы түркі дүниесінің мәдени орталығында ұйымдастырылды. Бұл күні жиылған көпшілік бір-бірімен төс қағыстырып, дидарласып, барша халқы ақжарма тілектерін жолдады. Ескі жыл есірке, жаңа жыл жарылқа деген жайсаң жұрт жылдың басын жайдары көңілмен қарсы алды. Түркияда әз Наурыз халықтық мереке. Анадолу топырағында бұл мейрам сонау селжүкті мемлекетімен Осман империясы тұсында бұқаралық сипатта тойланды. Бүгінде айтулы мереке ұлтаралық татулық пен сыйластықтың мейрамы ретінде кеңінен аталып өтеді. Оған осы түрк елінде тату тәтті тұрып жатқан түркі халықтарында қосқан үлесі орасан зор. Игі дәстүр бойынша бұл күні дүйім жұрт ескі құсы киімдерін тастап, жыл басын жаңашылдықпен қарсы алуға тырысады. Түрік халқы ұлыстың ұлы күнін Ергүнекен дастанымен байланыстырады. Аңыз әпсанаға сәйкес, жер жанаты Ергүнекенді көк түріктер ұзақ жылдар мекен етіпті. Алайда қарақұрым халық ол жерді тарлық көріп, көсе көлденен қоршап жатқан темір таудың құрсауынан шығу үшін оны отпен балқытқан деседі. Осылайша көк бөрінің жол сілтеуімен тығырықтан шыққан қаймана жұрт бұл күнді жылдың басы ретінде ерекше тойлаған. Содан бері Анадолыдағы бауырлас ел ата баба жолына адалдық танытып, әз Наурызда көрік басып, балға ұрып, төс сауғады. Түрк дүниесінің ме көңіл жоғрафиямыздың ортақ байрамы олар Наурызы. Түркі дүниесінің ұлық мерекесі Наурыз құтты болсын. Түбі бір туыс елдерді ұлыстың ұлы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз татулық пен бірлік, бейбітшілік пен тыныштық әкелсін. Бүгін мерекені барлығымыз бір атаның балаларындай қарсы алдық. Жаратқан ауызбіршілігімізден айырмай, жарқын болашақ нәсіп етсін. Наурыз түркі халықтарының жаңа жылы. Бүгін Түркиядағы ағайын айтулы мерекемен күллі бауырлас мемлекеттерді құттықтап, Стамбул төрінен ақ тілектерін жаудырды. Ben Kirkuk'tan geldim. Öğretmenim, tüccar öğretmeniyim. İstanbul'dağı Nauruz toyuna Kirkuk'tan arnaya gelip katısıp otırmın. Biyılgı merekelik şara joğarı dengeyde uyumdastırılıptı. Köngül küyümüz köterinkı. Osı mümkündükti paydalanıp, men barlık kazakstandıktardı köktemnin ayşıktı merekesimen kuttuktaymın. Şanraktarınız şattıkka, bakıtka tolsun. Nauruz toyuna jiyılgan jırtşılık, merekelik konsertten de erekşe əsirlendi. Бүгін халықтың алдында Түркияның танымал әртістері мен ұлттық мәдени орталықтың өнерпаздары шығып, көрермен қауымға шалқар шабыт сыйлады. Осылайша Анадолыдағы қалың ел биыл жыл басын зор қуанышпен қарсы алды. Ержан Жүніс және Седат Денли, Хабар 24, Түркияның Стамбул қаласынан.